елімізде тағы бір букмекерлік компания басшыларының қолына кісен салынды бұл жолы тқыр Финбет кеңсесінің жетекшілеріне таяған екен спорттық жарыстарға бәс қабылдаймыз деген букмекерлік букмекерлер шын мәнісінде заңсыз құмар ойындарынан қыруар пайда түсіріп жүріпті дегенмен бұл букмекерлік кеңсе басшылары оңайлықпен беріле салмады ішінен тас қып бекітіп алған есікті арнайы жасаққа бұзып кіруге тура келді экономикалық тергеу қызметкерлері финбеттің бас аяғы қырық кеңсесінің астан кестеңін шығарды атап айтқанда алматы шымкент қалалары мен алматы атырау батыс қазақстан қостанай маңғыстау павлодар облыстарындағы букмекерлік кеңселерде құмар ойындар заңсыз өткізілген анықталған ол жерлерден қап қап құжаттар мен жалған мөрлер тәркіленді одан бөлек сейфтерінен ондаған ескі маркілі ялы телефондар алынды енді тергеушілер тыңдалмайтын тұтқалар арқылы финбет басшылары кіммен сөйлескенін анықтайды әзірге табысы атышулы олимптен кем түспейтін финбеттің құмар ойындарынан жылына үш миллиардтан астам теңге түсіріп отырғаны белгілі болды естеріңізге салсақ екі апта бұрын олимп кеңсесінің есігіне де қара құлып салынған еді ұлттық қауіпсіздік комитеті онда букмекерлердің интернет арқылы заңсыз ойын ұйымдастырып ал түскен табысты шетел асырып отырғанын әшкерелеген болатын